вьетнамның солтүстігінде бірнеше апта бойғы толассыз жауыннан су тасқыны мен лай көшкіні жүріп 14 адам қаза тапты бірнеше тұрғынның өлі тірісі белгісіз аймақта 500ден астам үй мен бір мың гектар күріш алқабы су астында қалған табиғат апатының салдарынан мемлекетке 2 миллион долларға жуық шығын келді жалпы вьетнам халқы тропиктік дауыл мен тайфундардан жиі зардап шегеді өткен жылы жел 90 айында елдің орталық аймағындағы су тасқыны 24 адамның өмірін қиған еді